Кеңесіне сәлем, мен Светлана Галендовамын, және бүгінгі сабақтың тақырыбы жүгіруден кейінгі нұсқаулықтар және қалыпқа келу. Жүгіруден кейінгі ұсыныстар бұл жаттығуларға дейін жасайтын арнайы жаттығулар. Біз мұны жаттығудан кейін жасаймыз және оңай жүгірудің орнына біз заминканы қолданамыз. Заминка деген не? Заминка деген ашық жүгіру, жеңіл жүгіру сияқты жүгіреді, бірақ қарқындылығы одан да төмен. Мұндай қарқындылығыңыз аз жүгіру 400 метрге жетеді. Содан кейін біз жеңіл гимнастикалық жаттығу жасаймыз, осындай жаттығуды аяқтаймыз. Қарқынды жаттығулардан кейін массаж немесе ұйқы қалыпқа келуге жақсы көмектесе алады. Ұйқы қалыпқа келтірушілердің ішіндегілердің маңыздысы. Массажды қалыпқа келтіру құралы ретінде де қолдана аламыз, ол спорттық және босаңсыту болып бөлінеді. Бұл жағдайда әрине босаңсыту түрі сізге қолайлы болады. Қалпына келтіретін су процедураларына келетін болсақ, монша мен бассейнді жатқызуға болады. Мұнда моншаны көп қолдануға болмайды, бірақ бұл сіздің күшіңізді қалпына келтірудің керемет тәсілі. Монша мен бассейнде контраст сияқты әдісті қолдануға болады. Бұл суық су мен ыстық судың үйлесімі адамды жақсы қалпына келтіреді. Мәселен, сіз ыстық парға жақсылап түсіп буландыңыз делік, содан кейін бірден суық суға түсіп кеттіңіз. Бұл сіздің бұлшықеттеріңізді қалпына жақсы келтіреді. Осыдан кейін сіз жолда өзіңізді жеңіл сезінесіз. Бассейнде барлық бұлшықеттер босаңсып, денеде қан ағымы жақсы болғандықтан, әрине, бұл өте жақсы әсерін тигізеді. Қалпына келтіру кез келген жарақаттануды болдырмауда үлкен рөл атқарады. Сондықтан бұған назар аудармауға болмайды. Келесі жаттығу жиынына көшу үшін және жаттықтырушы жүктеген жүктемені орындай алу үшін немесе өз бетімізбен жаттығатын болсақ, біз жақсы дайындалып қалпымызға келуіміз керек. Бұл біздің жұмысымыздың негізгі көрсеткіштерінің бірі. Қалыпқа келуге көп көңіл бөлу керек, әсіресе спринтте жүгіргеннен кейін. Өйткені ол ауыр жүктеме болады, әсіресе арқамызға. Біздің арқамызды жеңілдетуге көмектесетін негізгі жаттығу бар. Бірінші жаттығу арқаны тартуға арналған жаттығу. Біз тіземізге отырамыз, алдымызда қолдарымызды ұстап, арқамызды созамыз. Бұл жаттығуда біз беліміздің созылғанын сезуіміз керек, сонымен қатар тыныс алуды бақылауға аламыз, дем алу және дем шығару. Дем алу және дем шығару. Сонымен қатар бастапқы ұстаным, біз мұны бірнеше рет қайталаймыз. Әрғарай ұқсас жаттығу ол арқаны жақсы жеңілдетеді. Біз жай ғана арқамыз босаңсып жатқан сияқты сезімде боламыз. Біз дәл солай істейміз, біз тізелерді кеудеге тигіземіз, бірақ қолымызды артқа қарай жібереміз. Сонымен қатар біздің міндетіміз, біз жай ғана аяғымызбен арқамызды жапқандай сезім болу керек. Бұл позицияда біз шамамен бір минуттай тұруымыз керек. Сіздің арқаңыздың қалай түсіп жатқанын тікелей сезінесіз, бұлшықеттердің бәрі ытырап жатқанын сезінесіз. Көрсетейін. Міне, тура осындай күйде. Бұл жерде біз жай ғана өзімізді жауып, аяғымызды жауып жатқандай сезінеміз. Басыңызды төменге қарай тізеге дейін түсіріңіз. Бұл жаттығу біздің денемізді босаңсытады. Келесі жаттығу біз мысықты жасаймыз. Қолдар мен аяқтар иықтың енінде. Енді арқамызды бүгеміз. Бұл сәтте біздің басымыз жоғары қарау керек. Және жамбасымызды жоғары қарау керек, сонда нандай бір ойық пайда болу керек. Бұл өте маңызды. Бір, екі, үш, төрт, бір, екі, үш, төрт. Біз бұлшықеттеріміздің қалай созылғанын сеземіз, олардың қалай босаңсып, қайтадан қатайып жатқанын сеземіз. Бұл комбинация да өте маңызды. Негізі біз арқаға арналған негізгі жаттығуларды аяқтадық, ал мына жерде біз енді жай ғана тартылып, арқамызды қалыпқа келтіре аламыз. Біз кеудемізді тізелерімізге созып, аяқтарымызды өзімізге қарай созамыз. Қолымызбен аламыз да,
тартыламыз, алға қараймыз. Болды. Барлық қалыпқа келтіру жаттығулары негізінен статикалық күйде болады. Егер жаттығу кезінде біз белсенді жаттықсақ, онда біз қалыпқа келтіру жаттығуларын жасаған кезде олардың барлығын статикалық түрде жасаймыз. Бұл біздің бұлшықеттерімізді тұрақтандыру үшін керек. Сіздермен болған Светлана, бізбен бірге болғандарыңызға рахмет, келесі кездескенше.